ағымдағы жылғы 23-ші ақпанда президент қазақстан республикасының кейбір заңнамалық актілеріне білім беру тәлімгерлік және балалардың қауіпсіздігі мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заңға қол қойды Зан білім беру саласындағы ұлттық заңнаманы жетілдіруге және балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған қазақстан республикасының 10 заңнамалық актісіне тиісті өзгерістер мен толықтырулар енгізілді білім туралы заң желілік мектеп білім сапасы білім сапасы мәдениеті сияқты жаңа анықтамалармен толықтырылды бұл барлық білім беру ұйымдарына білім беру сапасын қамтамасыз ету жөніндегі өз саясатын қайта қарауға мүмкіндік береді жергілікті атқарушы органдарға 30 жылдан аса пайдаланып отырған білім беру ұйымдарын 5 жыл сайын апаттылық мәніне тексеру бойынша жаңа функциялар берілді білім беру ұйымдары басшыларына қаржы жылы ішінде бір рет лимит шеңберінде штат санын өзгерту жөніндегі норма енгізілді балаларды балабақшаларға қабылдау есепке алудың кезектіліктің және жолдама берудің бірыңғай базасы арқылы жүзеге асырылады балаларды бірінші сыныпқа тестілік немесе конкурстық рәсімдерді қолданбай қабылдау бойынша норма енгізілді заңмен сабақ кезінде ұялы телефондарды пайдалануды шектеу ережесі қарастырылды медициналық және педагогикалық мамандықтар бойынша қашықтықтан білім алуға шектеу енгізілді сондай ақ колледждердің қызметін лицензиялау мамандықтар бойынша жүзеге асырылады білім туралы мен мемлекеттік мектептер мен колледждерді жекешелендіруге тыйым салынды баланың құқықтары туралы заңға жаңа тәлімгерлік институты енгізіліп жатыр ол жетім балаларға қолдау және көмек көрсетуге бағытталған қызмет сәулет қала құрылысы және құрылыс қызметі туралы заңға мектеп және бала бақша объектілерін қамтамасыз етпей көп қабатты тұрғын үйлерді салуға тыйым салу бойынша норма енгізілді балалардың терезелерден құлап кетуіне жол бермеу үшін терезелерді қауіпсізді құлыптармен немесе механизмдермен қамтамасыз ету көзделген заң күнтізбелік алпыс күн өткен соң қолданысқа енгізіледі